Сәлем достар, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен несиеге пәтер алып, жөндеу барысында ақша үнемдегіңіз келеді ме? Онда біз ниеттестік бағдарламамыз сіздер үшін. Алдында біз ниеттестік бағдарламасы бойынша Instagram әлеуметтік желісінде арнайы пост салған тұғынбыз. Сол посттан кейін көптеген жандардың арасында сұрақтар туындады. Жалпы соған кішігірім қазір сіздермен әңгіме дүкен құрсам деп едім. Мысалға, тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен салым ашты делік. Салымға бір жыл толған жағдайда, яғни аймамай тоқтаусыз толықтырып отырған кезде, толықтай бір жыл толған уақытында біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшының ұялы телефонына арнайы СМС хабарлама жібереді. Яғни, қымбатты біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің салымшысы, сіз тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне келіп, өзіңіздің кішігірім сыйлығыңызды және де біздің өзіміздің арнайы серіктесімізден жеңілдікті алсаңыз болады деген. Сіздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкіне ашқан салымыңызға толықтай 2 жыл толған жағдайда, яғни сіз аймамай толықтырып отырған кезде тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен сізді ынталандыру мақсатында тағы да СМС келеді. Яғни қымбатты салымшы, сіз тұрғын үй құрылыс жинақ банкіндегі салымыңызды 2 жыл жинаудасыз, сізге бұл үшін үлкен алғысымызды білдіреміз. Сіз біздің бас серіктесімізден арнайы жеңілдікті алсаңыз болады деген. Енді салымшы 3 жыл бойы тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде ақшаны тоқтаусыз жинап, банкке келіп тұрғын үй заемын алар болса, ол кісіге біздің тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің ниеттестік бағдарламасы бойынша арнайы мынандай келесідей карта берілетін болады. Бұл картаны сіз несиені алып аяқталар сәтінде банк маманы бірден осы картаны сізге ұсынатын болады. Бұл картамен бірге Нұр-Сұлтан қаласы бойынша барша біздің осы ниеттестік бағдарламасына кіретін серіктестеріміздің мекен-жайлары, серіктестеріміздің атаулары, серіктестеріміздің, яғни осы карта бойынша қанша пайыз жеңілдігі жазылған арнайы сізге парақшаны банк маманы беретін болады. Сол, яғни осы карта және де сол парақшада жазылған барлық серіктестерге барып, сіз осы картаны көрсетіп, яғни мен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен 3 жыл тоқтамай ақша жинап, тұрғын үй займын алып, осындай картаны алдым, сіз маған жеңілдікті берсеңіз деп осы картаны көрсетсеңіз, сізге бірден, яғни біздің серіктестеріміз өзіңіздің жеңілдігімізді беретін болады. Жалпы қазіргі таңда серіктестер бізде 7-8 серіктесіміз бар, ол күн санап толықтырылып отыруда. Мысалға таңда қазіргі таңда бізде сантехника дүкендері, көптеген серіктестеріміз бар, яғни есік сатып алам десеңіздер, өзіңіздің үйіңізге, яғни қосымша жалпы жаңа үйге кірген кезде қандай қажеттілік болады, үй тазалау, клининг жасау, осының бәрін біз қазір қосу барысындамыз. Достар, ескерту, ниеттестік картасын алу үшін сіздер тұрғын үй құрылыс жинақ банкінде міндетті түрде 3 жыл бойы тоқтаусыз ақша жинап тұрғын үй займын алуыңыз міндетті. Шын ықыласпен, шын ниетпен, шын махаббатпен тұрғын үй құрылыс жинақ банкінен әр қазақстандық баспаналы болсын.